Торғай аймағы шаруашылығын дамытуға бөлінген 1% несие тиімсіз болып шықты. Екінші деңгейлі банктердің шарттары мен үстемақысы қосылып, қымбатқа шыққан. Депутаттар ауыл шаруашылығын дамытуды қаржыландыруда осындай кедергілер көп дейді. Бұл мәселелерді шешу үшін мәжілістегі партиялық фракциялар екі түрлі ұсыныс жасаған. Олар қандай өзгерістер енгізбекші? Әріптесім Гүлнұр Мұратқызы тарқатады. Облыс башшылығы бұрынғы Торғай облысында болған екі аудан мен Арқалық қаласының әлеуметтік экономикалық дамуын жақсарту үшін кәсіпкерлерге 1% несие береміз деп 1,5 миллиард теңге бөлді. Бұл аудандарда мал шаруашылығын дамыту қолайлы. Алайда шаруалар алуы тиіс қаржы банктерге түскеннен кейін үстемақысы 6%-ға өскен. Графиктерін шошыдым, бұл мен үшін ай сайын төлеп тұру қиындау екен. Сол өзіңіз ойлаңыз, декабрь 29-ын алдым. Январь 29-ында 602 мың теңге төлейді екен. Сосын бұл маған тиімсіздеу деп, мен банкімен сөйлестім, бұны қайырсам қалай болады деп арқа қарты. Бірақ келісімшартта көрсетілген, егер бұны сіз қатысып, қайтадан бұны қолданбайтын болсаңыз, бұл ақшаны 21%-мен қайырасың деген. Кредиттің 6% субсидияланады. Мемлекеттен қаржы түскен соң 1%-мен қайта график жасалады деп банк өкілдері түсіндірген. Бұл пайыздық мөлшерлемеге қатысты. Алайда малдың басы бір айда еселенбейді. Не сойып сату үшін семіріп те үлгермейді. Мұндай мақсаттағы кредиттер бойынша төлем жасау 3-6 айдан соң басталуы қажет. Жалпы субсидияланатын проценттік үстемақыны шаруалардың кредитіне қоспау жөнінде парламент мәжілісінде Республика партиясы бастама көтерген. Бірақ арзан несие беру ұлттық банк талаптарына қайшы екен. Талаптар бар ұлттық банктің бір белгілі бір несиені белгілі бір пайыздан төмен бермеуге. Сондықтан да осынан сай болып, жаңағы бірақ шаруаға ешқандай қиындық жасамай, осыны қалай біз аттап кете аламыз, осы ережен соны қарастырып жатырмыз. Бұл да оңай мәселе емес, себебі ережелер көп қарама-қайшы бір-біріне келеді. Ал ауыл партиясы Ресейдің Россельхоз банкі секілді агробанк құруды ұсынды. Шаруалар бір банкпен жұмыс істеп, депозитін де бір жерде жинақтаса дейді. Коммерциялық банк болады, уже үкімет 100% үкіметтің банкі болады. Отбасы банк сияқты құрылайын деп жатыр. Біз үлкен презентация өткіздік мәжілісте, қазір ол жұмыс жүргізіліп жатыр енді. 3-4 айдан кейін біз нақты ақпаратты бере аламыз деп ойлаймын. Депутаттар бұл өзгерістерді көктемгі егіс жұмыстары басталғанша енгізу қажет деп қызу талқылап жатқан көрінеді. Алайда бұл да 1% несие секілді шикі құжат болып шықпаса игі дейді шаруалар. Гүлнұр Мұратқызы, Ғабиден Жоқышев, Атамекен Бизнес, Қостанай.